Сәлем достар, бүгін сіздер менен дүкеннің печеньесінен кем түспейтін курабе бакинская печеньесінің рецептісімен бөлісемін. Ол үшін бізге ұн қажет болады. Қант ұнтағы, яғни сахарная пудра, сары май, бір жұмыртқа, разрыхлитель және кішкене шымшым тұз қажет. Қант ұнтағы жоқ болса, орнына қанттың өзін қолдансаңыздар болады. Ең бірінші бізге сары май қажет болады. Ол бөлме температурасында болғаны дұрыс. Ең алдыменен осы сары майымызды және де қант ұнтағын қосып, жақсылап араластырып аламыз. Үстіне бір дана жұмыртқаны қосып, тағы да араластырып аламыз. Енді құрғақ массаларды біріктіреміз. Ұнымызға шымшым тұзды және де разрыхлительді қосып араластырып аламыз. Енді екі массаны бірге қосып, жақсылап бір келкі қамыр болғанша араластырамыз. Мінекей біздің қамырымыз дайын, қатты сұйық та болмау қажет, өзінің формасын ұстай алатындай қамыр болған дұрыс. Бізге осындай қалташа қажет болады. Басын осылай кесіп алыңыздар, және де насадкамыз болу керек. Насадка осындай. Номері 66 номер екен. Енді осы насадкамызды жаңа қалташамызға кигізіп, ішіне қамырын салып дайындап аламыз. Енді мінекей осы қалташаны қолымызға киіп дайындап аламыз. Сұқ саусағымызға осылай орап аламыз, өйткені сыққан кезде бір келкі және де ыңғайлы болу үшін. Енді пергамент қағазын противеньге төсеп, үстіне осы печеньелердің қалпын жасаймыз. Ол үшін жаңағы мешокты бір келкі етіп сығып отырсақ болды. Дәл видеодағыдай жасап шығыңыздар. Қыздар, егер де сіздерге рецепт ұнаса, менің арнама тіркеліп, лайк баса отырыңыз. Сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазыңыз. Менің арнамда үй шаруасына қатысты басқа да лайфхак видеолар бар, соларды да көре отырыңыздар. Міне біз печеньенің формасын жасадық. Енді осының дәл ортасынан саусақпен басып шықсақ болады. Себебі ол жерге джем немесе үйде варенье болса, вареньеден кішкене қойсаңыздар, тіптен әдемі болып көрінеді. Мен печеньелердің ортасына варенье салып шықтым. Және де пешке 180 градусқа қойып, қызарғанша пісіріп аласыз. Мінекей қыздар, бар жоғы азғантай ғана құрамынан тұратын біздің печеньелеріміз дайын. Өте үгілмелі, яғни песочное тесто деп айтады ғой, сондай тестодан жасалады. Шайға жасасаңыздар өте керемет болады. Қыздар, жалпы песочный печеньелердің басты құпиясы, олардың үгітіліп тұруының құпиясы, сары майды миксермен қозғаған кезде барынша ақ болғаншаға дейін қозғаңыздар. Сол кезде печеньелеріңіздің сондай рассыпчатый үгілмелі болып шығуына әсер етесіз. Міндетті түрде каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңырауша басуды ұмытпаңыз.